Әрине, қай аймақта алсақ та орны бөлек дегенмен Астананың айрықша бақылауда екені бесенеден белгілі. Оған осы аптада тағы бір көз жеткіздік. Елбасы бас қаланың басшылығына ескертпестен көшеге шығып, көпшіліктің жай-күйімен жақынырақ танысты. Және бұл жөнінде журналистер де білген жоқ. Тізгін ұстар тілшіміз ауқымдырақ айтсын. Әдетте елбасы қалаға шықса, қарбалас тоқтайды. Негізгі көшелер жабылып, көлік қозғалысы шектеледі. Осы жолы бұл қағида бұзылды. Президент кортежі кептелісте тұрып, жолдың жайын көппен бірге көрді. Нұрсұлтан Назарбаев әуелі Астана теміржол вокзалына барды. Елордадағы ел аяғы үзілмейтін жер. Президент осы қайнаған ортаның қалыпты тірлігін көрді. Вокзалдың ішін аралап, қызмет сапасын бақылады. Ізін ала жолыққандардан жолдың және пойыздың жайын сұрады. Қаншаға келдіңдер? Қонаққа келдіңдер ме? Жұмыс істейсіңдер ме? Қала халқының тығыз орналасқан жері Сарыарқа ауданы. Дәл осы мекенге президент келді. Аялдаған жері аялдама. Автобус күткен жұртшылықтың жүзінен таңданыс пен қуаныш байқалды. Өйткені ешкім ел басын тосыннан көреміз деп ойламады. Қаланың басқа жағы. Қазір мынау экспоға дайындалып жатырмыз. Қаланың ішін тазалығын, барлығын дұрыстап, қонақтарды күту үшін дайындалып жатырмыз. Солай ғой. Қонақ келгенде үйдің ішін жуып, дастархан жайатын әдетіміз бар. Астаналық мына тұрғын жуырда баспаналы болыпты. Сол қуанышын елбасымен бөлісті. Мемлекеттік бағдарламалар үшін алғыс айтып, небәрі 1,5 жылда үй алғанын айтты. Біз осы жас отбасылар несіне очередь кезекке тұрып 1,5 жыл дегенде біз үй алдық осы 189-да. Біз өте қуаныштымыз, екі балалы болдық сол үйде. Рахмет сізге, сондай программалары болған үшін. Сол программалар тоқтатылды. 1,5 жылда алдық. Мен сенің жасыңда 10 жыл тұрған болдым. Біз 1,5 жылда алдық, рахмет. Бәріне бере салатын жағдай жоқ онда. Барлығын адамдар бекер беретін пәтер жоқ. Баяғы заман емес. Жұмысқа тұру керек, өшіп тұру керек, кредит не жеме алу керек. Өйткен әптеп төлейсіңдер ме? Сонымен өздеріңді толтыру керек. Шыдағаным барлығы жетеді. Сен де жетесің. Айтқаныңыз келсін. Естеріңізде болса, өткен аптада президент қала әкімінің есебін тыңдады. Сол кезде Нұрсұлтан Назарбаев бас қаланың түйткілдеріне тоқталған еді. Бұл жолы да мемлекет басшысы көп мәселенің шешімін жеделдетіп табу керектігін айтты. Олар көлік кептелісі мен шашылған қалдықтар. Ал тазалық жайы көңілден шықты. Өйткені көктем кірген тұста басталған абаттандыру жұмыстары қазір көзге көрінеді. Астананың біраз жерін аралап шықтық. Бүгін әрине бәрін көруге мүмкін емес. Әлеугінде айтқандай, Астананың әкімін тыңдап, қаланың жағдайын әлеугінде тыңдадық. Елдің бәрі оны біледі. Соны қалай екен деп көрдім. Шынын айтқанда, қыстан жаңадан шыққан қаланың ахуалы, жағдайы өте жақсы деп айтуға болады. Тазалық бар, әрлік жерде көп жұмыс істелгені көрініп тұр. Дегенмен әлі де бірталай жұмыс істеу керек. Астана бас қала болғалы үлкен өзгерістерді өткерді. Қала кеңейіп, ажарлана түсті. Тек өзіміз емес, өзгелер сөз ететін шаһарға айналды. Алайда елорда әлі де көркейе түсу керек. Өйткені халықаралық экспо көрмесінің басталуына жыл емес ай қалды. Сондықтан қолға алынған жұмыстарды барынша жүйелеген жөн. Ол үшін президент жергілікті билікке тапсырма беріп, оны өзім қадағалаймын деген еді. Сол сөздің көрінісін байқадық. Бұл үрдіс алдағы уақытта жалғасын табуы мүмкін. Тек бас қала емес, басқа қалаларда да. Ғалым Кәлмен, Сәкен Сейітханұлы, 7 күн.